Бүгін кішкентай пицца дайындаймыз. Ең алдымен жылы сүтімізді құйып, дрожжымызды, дозымызды бір жұмыртқамыз салып, жақсылап араластырып аламыз. Онымызды салып, жұмсақ қамыр илейміз. Қамырымызды илеп, көтерілуге бетін жауып, қойып қоямыз. Көтерілген қамырымызды алып, 5-6 бөлікке бөлеміз. Барлығын бөліп шығып, доңғалақтап шығамыз. Барлығын доңғалақтап шығып, формамызға пергаментті бумагамыз төсеп, қойып шығамыз. Бетін жауып, 20 минутқа көтерілуге қойып қоямыз. Ытсымызға қызанақ пастасы мен майонезді салып, жақсылап араластырып аламыз. Көтерілген қамырымызды қолымызбен жұқалап басып шығамыз. Бетіне томатный пастамыз бен майонезімізді жағып шығып, бетіне начинкаларымызды саламыз. Мен колбаса салып, сыр салдым, 180 градуста қызып тұрған пеште 20-30 минутта пісіріп аламыз. Өте дәмді болып шығады, жасап көріңіздер.